Арманға деген алғашқы қадам – ол мамандық таңдау. Қаратау тау-кен технологиялық колледжі сені арманыңа жақын етеді. Өңіріміздегі тау-кен және химия саласы бойынша үздік оқу орны, сапалы білім мен білікті ұстаздардың ордасы. Оқу ордамыз өндіріс орындарындағы тәжірибемен және жұмысқа орналасуды қамтамасыз етеді. Студенттеріміз оқу зертханалық ғимараттарда зертханалық жұмыстармен айналысып, 70 мыңға жуық кітап қоры бар кітапханада білім нәрімен сусындап, жатақханада креативті достарымен қызықты студенттік шағын өткізеді. Студенттеріміз спортпен шұғылдануы үшін футбол, баскетбол, волейбол алаңдары, күрес, гимнастика, жаттығу залдары, қыстық және жаздық спорт кешені жұмыс істейді. Құрметті талапкер, сіз нағыз маман иесі болуға лайықтысыз. Қаратау тау-кен технологиялық колледжі сіз үшін әрқашан ашық. Өз таңдауыңды жаса.